Roberta, Tarek Schwarz, Tarek Jana Schwarz. Бәрімізді бүгін міне әлімғазиіміздің 73 жылға толған тойымен құттықтаймын. Әлімғазы қазақ халқының көрнекті ғалымдарының бірі. Және бүгін елін, халқын қуандырып отыр үлкен жетістіктерімен. Әлімғазы көптеген жылдар бойына жас уақытын Қытайда өткеріп, өте қиыншылықпен еліне 69-70 жылдары келген екен. Осы жас уақытында өткерген Әлімғазының өмірін қарап отырсам, менің де жас уақытында өткен қиыншылықтарымның құрықтары ойыма келеді. Мен де жас уақытында өте көп қиыншылықты көріп өскен ағаларымның бірімін. Сондықтан жасымда ескертпесін, қартайғанда рахатын берсін деген ата бабаның мақалы бар. Осы мақалды іске асыра отырып, иә, міне Әлімғазы қазір 75 жасқа келіп, үлкен үлкен ойы өскен кең көлемдегі тарих. Әлімғазының еңбегін мен көптен бері білемін, пікірлесемін, пайдаланамын. Әлімғазы көптеген еңбек шығарды. Иә, солардың көпшілігін міне бүгін көріп отырсыңдар. Бұл ежелгі және орта ғасырдағы түрік халықтарының тарихын жақсы білетін тарихшылардың бірі. Әсіресе шығыс Түркістанды иелеген түріктердің тарихын айрықша біледі. Мен соның ішінде көрдіңдер ме білесіз, түркіштердің мәдениеті жөнінде көп еңбектері бар. Түркіштер деген Мұхаммед Қашқаридің аз сөзіне қарағанда міне түркіштер сарысүндер деген. Жетісуменен осының шу өлкесінде өмір сүрген ертеден келген ұлы жүздің үлкен тайпаларының бірі. Осы тайпалар ежелгі қалаларды салған, үлкен астанасы болған бірінші қала, міне біздің Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттің 50 жылға жақын зерттеп жатқан Баласағұн қаласы болған. Осы Баласағұнды түркіштер тұрғын тұрылған, түркіштердің алғашқы қала Ош деген қағаны болған, Ош қаған Баласағұн қаласының негізін салып, орталығын айналдырып, әр күні, құдайдың әр күні Қасескеде қарауындағы бектердің құрметі үшін 360 рет барабан соқтырып тұрады екен. Ош қаған тарихи деректерде. Көрдіңдер ме қандай дәрежеде? Соған қарағанда үлкен демократиясын ежелгі түрік халқының өркениетінің негізін салған ардагерлердің бірі осы түрік қағаны болып есептеледі. Міне соның ішінде айтып кететін нәрсе міне 97 жылдан бері қарата Әл-Фараби атындағы осы Шапан Шыбыс Уәлиханов атындағы тарих этнология институтын жұмыс істейді. Міне қосымға шейін осы уақыттардың ішінде үлкен үлкен жұмыстарды жарыққа шығарды. Махмуддин оғлының ұлы түрік империясының тарихы деген кітабын тәржімелеп соны қазақ тіліне аударған еді. Иә, 1998 жылы бірінші екінші кітабын
Мені содан бір қарата, Хун империясының тарихы жөнінде мен үлкен көптеген мағлұматтарды алдым, и пайдаландым өзімен көптерімді. Енді Бағуадинұлының деген, Бағуадин деген өзімді Түркияның азаматы, Қытай архивін істеген, өте жүріп Қытайдың барлық тілін жақсы білетін, Қытай тіліндегі жұмыс істейтін адамдардың жазған еңбектеріне көпшілік сұрақ берген, оны түзеген үлкен ғұлама ғалым. Оның шығармалары көп болатын, бірақ та осыдан басқа шығармасын тәжірибе істедім ғой. Кім шығарды? Бағуадиннің ұлы Түрік империясынан басқасы. Басқасында шығару керек еді. Өте Қытай әдебиетінің ішіндегі, дүниежүзіндегі ең білікті адам осы Бағуадиннің ұлы. 75 жастағы не, бұл жігіттің ең өсіп, ой көрісінің жетпеген, дүниені жақсы білетін, жақсы уақыт, жақсы жұмысты, жақсы істейтін уақыт. Құдай қуат берсін, елінің, халқының құрметіне өлеліп жасай бер. Енді осының бәрін айта келіп, жасында жаңағы айтқан жасында еңбек берсін қартайғанда, біз сияқты біздің жасымызға келгенде 90-нан асып, соның рахатын қолынан көретін бұл. Ой, бәрекелді. Етсіге, еттілсегенің сиқатында, бірі? Жиырма жас үлкен, 25 жас үлкен. Құрметті ағайын туыстар, мына Қазақстан Республикасының ұлттық кеңесінің мүшесі, Қазақстан Республикасының тарихшылар конгресінің төраға орынбасары, мемлекет тарихи институтының директоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Бүркіт Аяған өзінің құттықтау қағазын жіберіпті. Мен сіздерге көрсеттім, оқудың қажеті жоқ шығар, ағаға табыс етіп рұқсат етіңіз. Ал мына келесі құттықтау сөз қонағымызға сөз беруге рұқсат етіңіз. Тауқитан Заманұлы, мәдениет қайраткері. Рахмет. Мен қазаға мынау 75 жасыңыз құтты болсын. Сіз үшін де, біз үшін де бүгін бір қонақтай күн болды. Көп күндерді атап ұмытып қалады ғой. Сіз үшін мынау ең бақытты күн, ең байлығыңыз осы күн болады. Мен жоғарыда басқалардың айтып кеткенін қайталамаймын. Ойым орнына бір-екі әңгімені, бір-екі үш әңгімені айтып кетпекші. Төлбай шешенің баласы бір ауылға кетіп бара жатып, бір ауылдың шетіне келгенде, ауылдың шетінде бір ақтың басы жатады екен. Шешенің баласы қарғып түсіп, әлгі бастары сипап сипап құшақтап тұрып жылап кетеді. Ой, бұрай сені тұлпардың басы деп кім айтады, мені Төлбай шешенің баласы деп кім айтады. Сол айтпақшыдай Әзімғазы ағаны атағынан А түрк өтін Шілбалы ақынның немересі деп кім білген бұрын? Ең ақын өзінің әкесі Дәулетхан Шілбалы өт атаққа да болған. Біз ол адамды көргеміз, айтыс ақыны, жазба ақын өте шешен адам болған. Мен ағаны танушымын. Абай танушылар бар, Шоқан танушылар бар, Таңжарық танушылар бар. Екеміз Райымбекте тұрамыз, көп әңгімелес тұрамыз. Бұл адамның әңгімесіне мен құмармын. Көп нәрселерді бұл кісіден үйреніп жүрмін. Сондықтан мен өзімді Әлімғазы танушы деп сахнада шығып отырғаным сол. Енді батырлар көп қой, енді айта беретін болсақ, енді жазушылар да көп, бізде батырлар да көп. Мына Әлімғазы ағаның
Қалам батыры деймін. Өзі оған 60-шы жылдарда біне. Мәдениет зор күмінде қаламмен күрескен адам. Қытайда қаламмен күрескеріп, деп ата қалған. Ол үшін қалпа қалған. Ол бекер адам қаламмен күрескейді. Соның нәтижесі міне ки, тарихи отанымыз бүгін басына шығып жатыр. Ал батыл батыл сөз айту батырлықтың белгісі дейді. Ұйқасын сөз айту ақындықтың белгісі. Бір-бірің шақыру жақындықтың белгісі ғой міне. Жақын болғандықтан келіп отырмыз. Әлекем әр қандай шындықтың алдында бетпе-бет келетін батыр. Бетін жүзін демейді. Мен өзім көзім көрген бір әңгімені айтайын. Бағана қабдеш аға көп нәрселерді айтып кетті. Мен соған қосымша сол сөз құрғақ болмау үшін кішкене мысал ретінде айтайын. Біздің Қытайдан келген Ермұрат Сәйтұлы бір қор азамат еді. Ол композитор еді, ол ақын еді, ол сазгер еді. Көктудың желбіреген деген керемет әнді шығарған бір қор азамат еді. Сол қайтыс болған уақытында дүниежүзі қазақ қауымдастығының бастығы сол күні бөлмесінде отырып келмеді. Ботагөз деген қоласында жүрген бір әйелді жіберді. Сонда Әлмұғазаға сөз алып тұрып айтты. Ей, Ботагөз, сен келуге тиісті емессің бір елге. Ана бастығы не бітіретті адам? Дүниедегі қазақтардың басын сипайтын, дүниедегі қартай шашып келген қазақтарды үшін жұмыс істейтін адам бөлмесінен шығып ойнатты. Ана орын босату керек қандай адам деді. Осындай батылдықты кім айта алады? Менің әлім ғазағанымға да айта алады. Әлім ғазаға жасай беріңіз, заман болыңыз. А дегенде бағана мына тектілік жөнінде бір қанша әңгіме болды. Адам бойындағы асыл қасиеттердің өзі қайдан келеді деген уақытта мына тектіліктен келеді, қаннан келеді, геннен келеді. Оны бағана мен баға өте жақсы айтып кеттім. Шилбан ақынды біз Қытайда зерттегенбіз. Ол адамның сөздерін жидік, кітапты шығардық. Халықауыз әдебиетіндегі төрт кітапты шығардық біз мына Іле қазақ облысында. Соның менде бір авторы болған адам. Онда Шилбан ақынның шешендігі жөнінде бір кішкентай ғана мысал келтірейін. 30-шы жылдарда мына Қорғас ауданында өткен Мұқа болыс деген атақты шешен адам бар. Шилбан ақынның ерекше шешен деген естігеннен кейін атауын шақырады. Мына Қорғаста Байқан деген үлкен жайлау болады. Сол жайлауға киіз үйін тігіп қойып, арнауды Шилбан ақын шақырады. Шилбан ақын келгеннен кейін одан бірер күн бұрын 8 қанат Ақ Ордасының алдында киіз үйдің алдында бір көлеңке жасайды. Шилбан ақын атқосшылармен келе қалған уақытында аттан түсіріп, әдекке мына көлеңкеде отырып қымыз ішейік біраз дегенде Шилбан ақын айтады. Ой, мұқа болсын. Иттің жататын көлеңкесіне отырып алып, Құдайға күнәһар болмай, от жаққан жеріңе тарт дейді. Сонда біріншіден түсіп кетіп отыр ғой. Ерте түске дейін әңгімелесе, түнімен ұйықтамай әңгімелесе, шешенді салғастырады бір біріменен. Екі шешен ғой. Сонда мен енді қайтуым керек дейді. Жоқ, бірнешеуін жатасың дейді. Сонда Шилбан ақын айтады. Екі күн болмай мына балықпен қонақ ескере бастайды. Мен кетуім керек дейді. Сонда Мұқа болса айтады. Ей, әлеке, сіз өзі адамнан жеңіп көрдіңіз бе осы өмірді дегенді айтады. Ой, бұны дегеніміз. Мен ақымақтан күнде жеңілдім. Ақылдан айда жеңілдім. Сол Шилбан ақынның немересі әлеке. Мына жамандар қашанда өмірдің шам тозағына көміліп бұлтыл қада береді. Ал әлеке сияқты алтындар мені сынайды деп келмейді. Өмірде ешқандай сызат түспей
шаң тозоң болса да жақындап өмірден өте берейік. Әреке, ғұмырыңыз ұзын болсын. Рахмет сіздерге. Ой, бәрекелді. Жаға. Құрметті әріптестер, мына экранда қарауға болады. Біздің электрондық PDF форматта конференция жинағы шықты. Әрінде алдарыңызда көрініп жатыр. 30 шақты ғалымдар конференцияға қатысып отқан азаматтар, азаматшалар өздерінің баяндамаларын беріпті. PDF форматта электрондық нұсқада мақсат қоса институттың 8 тілді сайтында көрсетіледі, сол жерде орналастырылады. Мына қағаз түрінде де 53 шақты данасы шығады. Амандық болса, баяндама берген адамдарға бәріне табыс тегін етіледі. Қалдарыңызда конференция жинақ экранда көрсетіп тұр. Бірінші бетін көрсетіңізші, бірінші бетін. Міне, бірінші бетін көріңіздер. Бірінші бетін. Міне, ағамыздың өзінің суреті бар. Әдемі жасалған. Осымен болашақта танысуға болады. Бүгін тағы да 10 шақты адам баяндама жасайын деп жазыпты. Оларға айтарым. Енді бәріңізге сөз берілмей шығар. Үштен кейін үш бағытта секция жұмыс жасайды. Институттың несінде залдарында сонда қатысуға баяндамаларымызды жасауға болады.